Сондай-ақ біреу туралықты тек ұлы адамдар ғана ұстана алады. Өйткені туралық әдеттегіден бас тарту. Басқаша айтқанда, Аллах Тағаланың алдында адал тура жүрекпен тұру үшін дінге қатысы жоқ нәрселерден бас тарту деген. Бізде беймалал арақ шарапты қойып, енді бұны қоймасақ ұят болады да деп отырады. Кімнен ұят болады? Кімнен ұят болады? Намаз оқымау ұят емес, ораза тұтпау ұят емес, мешітке келмеу ұят емес та, бірақ дастарханға арақ қоймау ұят болып, оның ар намысы ұяты сондай бір күштілігін көрсетіп қойды. Жоқ, астағфирулла. Туралықта тұру деген Аллах субхана тағала бұйырған амалда тұру деген нәрсе. Қазір мысалы бізде көпшілік ата-ана жас жігіттер түсінбей жатыр. Атажан, анажан, қойыңыз, мынау ислами той өткізейік, біз мұсылманбыз ғой. Мынау арақ шарапсыз өткізейік десе, сен ваххабисің дейді сразу. Сразу айтып жатыр. Сен ваххаби, сен басқа сектаға кіріп кетесің. Сен ше, сен қандай сектаға кірдің, ей айналайын? Сенің қайсы ата-бабаң арақпен той өткізген еді? Сенің қайсы ата-бабаң бірінің қатынын бірі құшақтап алып, секеңдеп ойнаған еді? Сенің қайсы ата-бабаң өлексе болып тұрып, арағын ішіп жатқан еді? Бәлкім, міне, уастақим, мықты тұру деген нәрсе, шариатта бар нәрсеге тұру. Шариатта жоқ нәрсені қайтару керек. Арақ бұл ол харам. Сол арақ қанша-қанша әйелді жесір қылды, баланы жетім қылды, қанша-қанша азаматтың сорыны құртты. Қанша-қанша азамат сол арақтың арқасынан өлді. Өліп жатыр, өледі. Оны абыройлы адамдар өзінше ішіп алады да, дейді, пәленшенің баласын білесің бе дейді, басқа сектаға кіріп кетті. Қой, қандай сектаға кіріп кетті? Ол вообще ол. Неге? Ей, той қылып жатыр, арақ қоймаймын дейді ғой, арақ қоймаймын дейді. Міне олардың желеуі болды. Басқа сектаға кіріп кеткен. О, ананың қызы, ол басқа сектаға кіріп кеткен. Неге? Ей, тұмшаны оранып алып, біздің алдымызда отырмайды. Енді сенің алдында отырсын, штан шешіп алып, омырауын ашып алып, сонда сенің сектаң болады ма ол? Кімнің сектасы ол? Әже болған кеше шашын қырқып алып, аузы басын бәрін бояп отырса, ол сенің әдемі сектаң ба ол? А кешегі біздің ата-бабаларымыз қандай болды? Біздің әжелеріміз, ақжаулықты аналарымыз қандай болған біздің? Мына осы баяғыда темір жол көшесі болатын. Сол көшеде тұратын жігіттер болса біледі. Ырзақия деген біздің апамыз болған. Ырзақия деген апамыз. Мен сонда 8-ші класста оқимын. Енді жас баламын. Ана Ырзақия деген апамыз бір 73-те ме сондай үлкен апай еді. Барып амандасатын болсақ, ол кісі ұзын көйлек киетін да, сонда мына қолын ұстатпайды ғой, ана жеңнің ұшын ұстатады. Қара. Сонда әжелерді көргенсіздер, ә? Міне біздің көпшілігіміз көргенбіз. Біздің алдыңғы апаларымыз сондай болған. Қазір бетін сүйіп, сорып, астағфирулла. А біздің әжелеріміз қандай болған, а? О, ұшын, ана, болмаса мен жас баламын әшейінше. Уастақим, мықты ұстау, мықты тұру. Аллах бұйырған амалда қатты тұру керек. Аллах қайтарған нәрседен қайту керек. Арақ па харам, қайту керек. Әйел кісілерге орамал парыз бұл. Әйел кісілерге орамал парыз айн. Әйел кісілерге. Сіз бенен біздің әйелдерімізге, қыздарымызға орамал бұл парыз. Олар біздің аналарымыз бүйтіп қап-қара киінбеген біздің. Бопты аппақ киіне бер. Аппақ киім жүре бер. Кең болсын. Бірақ біздің әжелерімізді ешкім айта алмайды, омырауы ашық жүрген деп. Айнысы қазақтың, яғни ішіндегі біздің кимешек, шариат белгілеген ең әдемі киімнің бірі. Басқа әйелдердің анау киімдеріне, хижабтарында мына мойындар ашық қалады, ашылып қалады мына мойындар. Бізде кимешекте өмір мойын ашылмайды. Әлбетте бұл жауыну. Мысалы, тәжіктер, парыстар паранчені алған, арабтар қара киімді алған. Біздің елдің адамдары есе кимешекпен жүрген. Олардың ешқандай бір жеңдері ашық болған емес, мойындары ашық болған емес. Себебі олар шариатты бізден өте жақсы білетін болған. Асым қары деген қари болған. Соның үйіне біздің әкемнің шешесі Мәлике деген әжеміз барса, Жаңағы мынандай кішкентай орамал орап алған екен, мынандай кішкентай орамал, сонда шашы да көрінбейді, басы да көрінбейді. Сонда біздің әжеміз Мәлике апамыз айтқан екен: Асымқары, Асымқары, қазаққа бір шариат, өзбекке бір шариат па дегенде, неге десе, әйел кісінің бір тал шашы көрінетін болса, оған тозақ уәжіп болады деген. Не мына әйеліңіз әлі шашын көрсетіп жүр деген уақытында Асымқары сөйлей алмай қалған екен, қараң. Себебі біздің әжелеріміздің, сол апаларымыздың мына жерден болса, мына беті ғана көрінген. Кимешек.